Екінші практикалық сабақ Күлтегін және Тоныкөк жырларындағы әдеби дәстүр. Жоспары: түркі жазба жәдігерліктері, Күлтегін және Тоныкөк жырлары. Күлтегін және Күлтегін көркемдік ерекшеліктері. Тоныкөк және де қорытынды. Түркі жазба жәдігерліктері, Күлтегін және Тоныкөк жырлары. Ежелгі түркі дәуірдің қоғамдық, әдеби, мәдени өмірін жыр еткен ғажайып дастандар бар. Бұлар Күлтегін білге қаған Тоныкөк жырлары деп аталады. Бұдан 1250 жыл бұрын үлкен құлпытастарда қашап жазылған осы әдеби ескерткіштер идеялық мазмұны жағынан да көркемдік шеберлері тұрғысынан да күні бүгінге дейін оқушысын таңдандырып, тамсандырып келеді. Руна жазуындағы жәдігерліктер жанры туралы соңғы кезге дейін әртүрлі пікірлер айтылып жүр. Бұларды біресе прозалық шығарма десе, екінші жолы поэзиялық туынды деп келеді. Күлтегін 684-731 жылдары өмір сүрген ежелгі түркі мемлекетінің көрнекті әскери қолбасшысы. Сол дәуірдің белгілі қоғамдық қайраткері ретінде көне тарихтан жақсы мәлім. Ол Құтлық елтеріс қағанның кенже ұлы. Қапаған қаған 716 жылы қаза тапқаннан кейін бүкіл түркі әскерін басқарған осы болған. Қапаған соғыста өлген соң Күлтегін оның ұрпақтарын да қырып салып, өз ағасы Моңғолияны кейінірек білге қаған аталған күллі түрік елдің қағаны етіп тағайындалды. Күлтегін талай-талай соғыстарда жеңіске жетіп, өзін қабілетті қолбасшы ретінде танылды. Орхон ескерткіштерінің жанрлық ерекшеліктері туралы соңғы кезге дейін өзара қарама-қайшы екі түрлі көзқарас алып келеді. Бірі Күлтегін білге қаған және Тоныкөк ескерткіштері көркем әдебиетке, соның ішінде поэзияға ешбір қатысы жоқ десе, түрік қағанатының дәлме-дәл жазылған тарихы деп қарады. Ал екіншісі, руна жазуындағы бұл ескерткіштерді поэзиялық туындыға тән барлық белгілер бар және ежелгі түріктердің өзіндік әдеби дәстүріне негізделген көркем туынды деп таныды. Орхон ескерткіштерін поэзия, ерлік жыры деп алғаш бағалаған ғалымдардың бірі академик жазушы Әуезов болды. Ол руна жазуындағы ескерткіштердің мазмұны мен сипаты туралы айта кетіп былай жазған. Олардың мазмұнында эпостық баяндау сазы басым, аңыздық көркемдік түрі де осыған орайлас деген болады. Күлтегін көркемдік ерекшелігі. Бұл екі түрлі көзқарас ұзақ жылдар бойы әдебиетшілер, тілшілер, тарихшылар арасында алуан түрлі пікір таластарын тудырып келді. Ал қазір Күлтегін білге қаған Тоныкөк ескерткіштері көркем туынды екенін ешкім күдіктенбейді. Орхон ескерткіштерін поэзия, ерлік жыры деп алғаш бағалаған ғалымдардың бірі академик жазушы Мұхтар Әуезов болды. Ол руна жазуындағы ескерткіштердің мазмұны мен сипаты туралы былай айтқан болатын. Олардың мазмұнында эпостық баяндау сазы басым, аңыздың көркемдік түрі де соған орайлас. Күлтегін Тоныкөк немесе суджа жазуларында қанша адам, қанша ерлік бейнеленген десеңізші. Оларда әр алуан рулар мен тайпалардың кескілескен шайқастарының, соғыс суреттерінің, батырлар ерлігінің жорықтарында шежіресі бар. Тоныкөк жыры көлемді. Ол 313 өлең жолынан тұрады. Мұның өзі құлпытаста 62 руналық жазу жолына сыйып тұр. Жырдың жалпы оқиғасы желісін зерттеушілер 14 циклға, 14 хикаяға бөлген. Күлтегін жырындағы сияқты мұндай да әрбір цикл 3 элементтен оқиғаның басталуы, оқиға желісінің өрістеуі және қорытынды бөлімнен тұрады. Қорыта келгенде, түркі елінің 5-8 ғасырларындағы қоғамдық әлеуметтік өмірін, түрлі түркі тайпалардың әдет-ғұрпын, наным-сенімін, өзіндік поэзиясын танып білуге Орхон ескерткіштерінің маңызы өте зор. Орхон жазба ескерткіштері композициялық құрылысында өзіндік ерекшеліктері бар. Бұл ерекшеліктер сөз дәуірдің әдеби дәстүріне байланысты болса керек. Мұнда автордың оқырманға айтпақ болған негізгі ойы әдеттегідей бір сөйлеммен емес, бір циклдан екінші циклға беріліп жатады. Енді тапсырмаларға кезеп берсек, бірінші тапсырма өзін-өзі тексеру сұрақтары. Сұрақтарға жауап беріңіздер. Түрік терминінің атауы тұңғыш рет қай жылы аталды? Екінші сұрақ, түркі этнонимі алғашқы кезде нені білдірді? Үшінші сұрақ, Күлтегін қай жылдары өмір сүрді? Екінші сұрақ тест болып табылады. Сұрақтарды оқып, жауап беріңіз. Күлтегін кім болған? Жазушы, түркі қағанатының батыры, қолбасшысы, ақын, ғалым.
Екінші сұрақ, күлтегін ескерткіші қай жерде орналасқан? Қазақстанда, Түркияда, Монғолияда, Қытайда. Үшінші сұрақ, Тоныкөк қандай қызмет атқарған? Қолбасшы, мемлекет кеңесшісі, ақылшы, саудагер, шежіреші. Келесі сұрақ, күлтегін ескерткіштерінде қай тілдегі жазу кездеседі? Араб, түркі руникалық жазуы, латын, парсы. Күлтегіннің әкесі кім болған? Білге қаған, Тоныкөк, Елтеріс қаған, Мұқан қаған. Алтыншы сұрақ, Тоныкөк ескерткіші кімнің құрметіне қойылған? Күлтегін Білге қаған өзіне арнап, және де Шыңғыс хан. Енді суреттер сөйлесін тапсырмасына келсек берейік. Осы суреттер жайлы айтып беріңіз. Суретке қарап нені білеміз, нені түсінесіз, не салынған, соны айтып беріңіз. Пайдаланылған әдебиеттер тізімі. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.